Күзгелі барлық оқушылар мен студенттер қауымы білім ордасымен қайта қауышты. Алайда мектеппен қош айтысып, үлкен өмірге қадам басқандар да бар. Олардың арасында кью-поп өкілдерін ерекше атап өтуге болады. Мысалы, Mad Men тобындағы Али Мұрат бұл мектепке бармайды. Қазір мен Казумойма деген университетке түстім бе? Журналистика факультетіне. Жарайсың, болашақ әріптес, оқуда озат болуыңа тілектеспіз. Топтағы Тим мектеппен ерте қоштасқан. Биыл ол колледж қабырғасынан түлеп ұшты. Тим оқуын әрі қарай жалғастыра ма деген жанкүйерлер сұрағына ол былай деп жауап берді. Жоқ, оқумен барлығын шештім, оқуымды жалғастырмаймын. Бар күшімді жұмысқа саламын. Осылай. Ендеше сәттілік, жұмыс істеу оңай ма? Қарбалас күн тәртібі оқуға мүмкіндік бермесе керек. Алайда Маднестік сері сабақты да жұмысты да қатар алып жүр. Бәрін ел керек. Бимен оқу деген бірге қосып, үлгер жұмын. Негізі, жоқ енді бәр оқушыларға негізі ұнамайды ғой, бірақ деген... Амал жоқ болғанда деген оқу керек біз ғой. Білім ошағына барған ұнатпайтын тек Маднестік Әлішер ғана емес. 11 сынып болғаннан кейін әрине алда ұбыт күтіп тұр мені. Енді білмеймін енді. Мүмкін, шын айтсам өзім мектепті ондай қатты оқығым келмейді. Алдағы емтиханыңызды үздік тапсыруыңызды тілейміз. Сәтті оқу жылы болсын бұл жыл барлығыңызға.